Алғашқы жағдай кеше, яғни тамыздың 19 күні таңғы сағат 8-дер шамасында Мәшкір Жүсіп көшесі 40А мекен жайында орын алды. Мұнда көп қабатты тұрғын үйдің 5-ші қабатындағы балконның бірінде өрт шыққан. Шамамен 22 шаршы метр жерді шарпыған тілсіз жауды ауыздықтауға 5 бірлік арнайы техника мен 16 құтқарушы жұмылдырылған. Өрт сағат 8:46-да толықтай сөндірілді. Дәл осы күні түнде сағат 2:28-де Мәшкір Жүсіп көшесі 20-ші үйдің балконында өрт шыққандығы жайлы хабарлама келіп түскен. Қызыл жалын көршілес балконды шарпып, салдарынан 3 бірдей балкон жанған. Өрт орнына 5 техника, 7 жеке құрам жұмылдырылды. 02 сағат 37 минутта келген уақытында бірнеше пәтердің балкондары жануы анықталды. Өрт орны екі оқпан мен газтың қорғаушыларымен өшілді. Оқшалану уақыты 03 сағат 11 минут, өрт 03 сағат 20 минутта өшілді. Қазір өрттің шығу себептері анықталып жатыр, дегенмен құтқарушылардың алдын ала жасаған пайымына сенсек, өрт сөндірілмеген темекі тұтқылынан орын алып отыр. Абырой болғанда екі жағдайда да жапа шеккендер жоқ.